Саламатсыздар ма студенттер. Менің аты жөнім Бекбосынова Әсия Хасанқызы. Қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасының доценті, филология ғылымдарының кандидаты. Бүгін бізде қазақ әдебиеті сыны тарихынан дәріс сабағы. Дәрісіміздің тақырыбы 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басындағы қазақ баспасөзінің дамуы. Қарастыратын мәселелер: Түркістан уәлаяты газетіндегі сыншылы ой-пікірлер, сондай-ақ «Дала уәлиеті», «Айқап» журналы, журналындағы сыни пікірлер және осы газеттер мен журналдардың қазақ әдебиет сынын қалыптастыруда қызметі, сондай-ақ осы қазақ газетіндегі әдеби сынның сыни пікірлердің қалыптасуына тоқталамыз. Жалпы әдеби сынның даму арнасы баспасөз. Сондықтан да осы сынның дамуы баспасөздің дамуымен тікелей байланысты болып келеді. 19-шы ғасырдың екінші жартысында қазақ даласында баспасөздің туы бұл шынында да жазба әдеби сынымыздың пайда болуына қолайлы жағдай жасады. Осы әдебиетке қатысты тұңғыш жарияланған сын мақалалар 19-шы ғасырдың яғни аяғына қарай шыға бастаған Түркістан уәлаяты газеті мен Дала уәлаяты газеті беттерінде көріне бастады. Қазақ баспасөзінің қарлығаштары болған бұл газеттер әлеуметтік рухани ойларды оятумен бірге бұл газет жалпы әдеби ой-пікірлердің басында да тұрды. Түркістан уәлаятының газеті және Дала уәлаятының газеті сол кездерде, яғни шығып тұрған уақытында қаншама қыспаққа түссе де, бұл газеттер қазақтың қоғамдық ой-пікірін оятуға себепші бола білді. Осы газеттің жалпы өркендеп кетуіне және шығып тұруына, үнемі шығып, үздіксіз шығып тұруына тілектес болғандар хат хабарлар мен мақалалар жазып, осы газеттің яғни ресмиліктің тар шеңберінің өзін халықтың әлеуметтік ой-пікірін газетке барынша таратып отыруға пайдаланып отырды. Осыны аңғарған патша шенеуніктері бұл газетті тек қана өкіметтің хабарларын тарата алатын жарнама органға айналдыруға тырысты. Қазақтың мәдени әлеуметтік өміріндегі зор оқиға бұл осы газеттің, яғни Түркістан уәлаяты газетінің 12 жыл бойында үздіксіз шығып тұруы еді. Бұл газетте саяси, экономикалық мәселелермен бірге оқу ағарту жұмысының күйі, сондай-ақ өнер білімнің пайдасы, ғылымдағы және мәдениеттегі жетістіктер туралы мақалалар үнемі жарияланып тұрды. Сонымен бірге газет бетінде қазақтың мақал мәтелдері, жұмбақтары, ақындардың өлең жырлары, сонымен бірге батыс пен шығыстың көптеген аңыз әңгімелері, ертегілері жарияланды. Сондай-ақ осы газетте жалпы газет редакциясының ерекше көңіл бөлгені бұл қазақтың төл әдебиеті еді. Газет беттеріндегі осы мақалалардан газет шығарушылардың көзқарасын, сондай-ақ олардың сыншылық ой-пікірлерін де осы газет беттерінен айқын аңғаруға болады. Түркістан уәлаяты газеті бұл өзінің жаңағы шығып тұрған уақытында үнемі қазақ тілінің тазалығын сақтау, оны орынсыз шұбарландырмау жайында берік көзқарас ұстанды. Әсіресе бұл газет әдебиетке осының ішінде сыншылық ой-пікірге қатысы бар материалдардың жариялануы және кейде осы қарама-қарсы ой-пікірлердің айтылуы сыни ойдың оянуына бет алғандығын аңғартты. Қазақтың тұңғыш ғалымы Шоқан Уәлиханов
туралы алғашқы мақала да осы газеттің бетінде жарияланды. Сондай-ақ осы газет бетінде қазақ ауыз әдебиетіне, әдеби тілімізге қатысты, жекелеген ақындарға қатысты материалдар үнемі жарияланып, яғни алғаш рет жарияланып, оқырмандарға ұсынылды. Осының барлығы шын мәнінде кәсіби жазба әдеби сынның алғашқы көрінісі еді. Дала уәлаяты газетінің сыншылық ой-пікірлерді дамытудағы қызметіне тоқталатын болсақ, бұл газетте сыншылық ой-пікірлердің қалыптасуында біршама, яғни қызмет атқарды. Бұл газет Омбы қаласында шығып тұрды. Бұл газетте де негізінен үкіметтің бұйрық жарлықтары, сондай-ақ заңдар, хабар ошарлар жарияланды. Осы газетте жергілікті қазақ халқының тұрмыс тіршілігіне, мәдениеті мен әдебиетіне қатысты материалдар үнемі берілді. Әсіресе орыстың Потанин, Алекторов, Ивановский, Ильминский тағы да басқа зерттеушілерінің қазақтың тарихы мен мәдениетіне және әдебиетіне қатысты мақалалары жарияланды. Пушкиннің, Толстойдың, Лермонтов, Успенский, Крыловтың шығармалары қазақшаға аударылып берілді. Сонымен бірге бұнда осы газет беттерінен аударма туындылармен бірге аударма мәселелерін көтерген біршама мақалаларды кездестіруге болады. Осы Дала уәлаяты газетінде тіл мен әдебиет жайында үнемі өзінің мақалаларын жариялап отырған және құнды пікір айтқандардың бірі бұл Дінмұхаммед Сұлтанғазин еді. Сұлтанғазин газеттің тек қана ресми редакторы емес, және аудармашы ғана емес, бұл аудармашы емес, қазақтың алғашқы публицистері екенін оның жазған мақалалары мен өлеңдерінен байқауымызға болады. Оның қазақ тілі жайында жазған мақалаларында, мысалы, біздің қазақ тілі туралы 5-6 ауыз сөз, қазақ тілінде жазу барысында деген еңбектерінде қазақ тілінің ережесін жасау, жазу мәдениетін көтеру, сондай-ақ жазғанда осы басқа тілдердің сөздерін мүмкіндігінше аз қолдану, және бұрыннан сіңісіп қалған сөздерді қазақтың әуеніне бағындыру, яғни қалай сөйленсе солай жазу керек деп біледі де өзінің ойын былайша түйіндеп айтады. Қазақ тілін таза сақтаймыз деп, оны қатқан қалпында қалдырудың еш мәні жоқ. Және бұл біздің қолымыздан келмейді. Өйткені тіл халықтың өзі сияқты өзгеріп, дамып, жетіліп отыратын организм. Бұған мәдениетті халықтардың әдеби тілінің тарихы дәлел болады. Бұл жалпыға бірдей лексикологиялық заң, өз дамуының алғашқы фазасын басынан кешіп отырған қазақ тіліне де тән деп ғылыми дұрыс қорытынды жасайды. Дінмұхаммед Сұлтанғазин ғылыми мақаласының соңында толық аударма мәселесіне, атап өтсек, ресми бұйрық жарлықтарды, заңдарды келістіріп, түсінікті қылып аудару мәселелеріне көңіл бөледі. Осы мақалаларда қиын сөздер, жалпы Дінмұхаммед Сұлтанғазин осы қиын сөздер келгенде қазақша балама сөздер болмаса да, оны қазаққа ұғымды болса, орыс сөздерінің өзін қалдыру керек. Я қазақша 2-3 сөзбенен айту керек деп, сөздердің жалпы халыққа түсінікті болу жағын қарастырады. Осы кезеңде жаңашылдықты жақтаған қазақ ақындары, газет авторлары қазақ әдебиетінің даму жолын заманның талабына сай дұрыс бағытқа бұрып, әдеби шығарманың тілі мен стилі ғана емес, мазмұны түсінікті болу керек деген көзқараста болды. Осы Дала уәлаяты газетінде тұңғыш рет Абайдың екі өлеңі жаздыгүні шілде болғанда және Күлембайға өлеңдері баспасөз бетінде
жарияланды. Осы өлең жарияланғаннан кейін қырбаласы деген бүркеніш атпен Әлихан Бөкейхановтың хаты жарияланды. Және де осы Дала уәлаяты газетіне 5 жылдай тілші болып алғашқы жазған мақалаларын, өлеңдерін жұрт ұната бастаған және өз пікірін ортаға салған, әлеуметтік ойды оятуға өзінің үлесін қосқан Мәшһүр Жүсіп Көпеевтің мақаласына айрықша тоқталып өтуге болады. Жалпы бұл мақаланың бізге екі тұрғыдан мәні бар. Бірінші, бұл қазақ әдебиеті тарихында алғаш рет Абайдың аты аталып, оған ілтипат білдірілуі болса, екіншіден, бұл қазақ әдебиеті сынының таза күйінде емес, әлеуметтік қоғамдық мәселелермен араласып көрінуі еді. Мәшһүр Жүсіп Көпеев өзінің мақаласында газет бетінде жарияланған өлеңдерге сын айту мақсатын көздеген. Мәселенің құнды жағы, бұл Абай өлеңіне тұңғыш рет оқушылардан, оның ішінде әсіресе Мәшһүр Жүсіптей көзі ашық адамдардан жоғары бағасын алуы еді. Абайдың поэзиясына осы алғаш рет зор ілтипат көрсеткен және оның атын тұңғыш ауызға алған Көпеев екені тарихи шындық. Сонымен қазақтың қоғамдық өмірінде Түркістан уәлаяты газеті мен Дала уәлаяты газетінің халықтың әлеуметтік сана сезімін ояту бағытында үлкен еңбек сіңіргендігін және қазақ әдебиеті сынының тууына дайындық жасаған атап өтуіміз қажет. Осы кезеңдегі әдеби сын элементтері әлі де болса жалпы саяси, экономикалық, тарихи, әлеуметтік мәселелермен қабаттаса айтылып, әдебиеттегі сын өзінің даму арнасы бар екенін аңғартты. Қазақ әдебиетінің сол кезеңдердегі мәселелерін сарапқа салып, жұрттың эстетикалық талап-талғамын қалыптастыруға қадам жасаған журналдың бірі Айқап журналы және Қазақ газеті еді. Сондықтан да бұл басылымдардың қазақ әдебиетін тудырудағы тарихи орны ерекше екенін атап өтуіміз керек. Айқап Қазақтың демократиялық журналы. Редакторы Мұхамеджан Сералин. Айқаптың жалпы тұңғыш санынан бастап кітаптар жайынан деген арнаулы бөлім ашылып, бұнда үнемі жаңа шыққан кітаптарға аннотация, жарнамасын беріліп отырды. Айқап бетіндегі сын ескертпелер мен мақалаларды екі салаға бөліп қарастыруымызға болады. Бірінші, педагогикалық сипаты айқын сыншылы ой-пікірлер, екінші, әдебиетке тікелей қатысты жайлардан өрбейтін сыни ойлар. Айқап журналының кемелденіп, өзінің ойын ашық айтып, үлкен қорытындылар жасауға ұмтылған кезеңі бұл 1912 және 14 жылдар аралығы еді. 5 жылға таяу жарық көрген журналдың қоғамдық мәселелермен қатар көркем әдебиет пен сынның да өзекті мәселелерін көтеріп, біраз эстетикалық биіктікке қол жеткізгенін байқаймыз. Бұған әсіресе осы газет, осы журнал беттерінде әдебиетті сөз еткен мақалалар, сондай-ақ 30-ға жуық жинақтары мен оқу құралдарына рецензиялардың жариялануы осының айғағы десек болады. Айқап журналы мен Қазақ газетіндегі сыншылық ой пікірі бар материалдардың көбі бұл айтыс, пікір жалғастыру түрінде жарияланған. Осы газет бетін, журнал бетінен мысал келтірсек, тіпті келген өлеңнің бәрін бірдей басуға журналда орын жоқ. Ләкін тәуір өлеңдер еш уақытта ілтипатсыз қалмас дегені бұл жай ескерту емес, яғни белгілі бір айтар ойға, қояр талапқа негіз бола алатын пікір.
Осы Айқап журналында жарияланған материалдардың көбісі бұл тіл мен әдебиетке байланысты болды. Осы журнал беттерінде Ахмет Байтұрсыновтың «Емле» жазу туралы мақаласы айтыс туғызды. Енді Қазақ газетінің қазақ әдеби сыни ой-пікірлерімен жаңағы қалыптастыруда рөліне тоқталатын болсақ, бұл газет 1913 және 18 жылдар аралығында шығып тұрды. Редакторы Ахмет Байтұрсынов, газет жайлы Мұхтар Әуезов Қазақтың еңкейген кәрі еңбектеген жасына түгелмен ой түсіріп, өлім ұйқысынан оятып, жансыз денесіне қан жүгіртіп, күзгі таңның салқын желіндей ширықтырған, етек жеңін жиғызған Қазақ газеті болатын деген еді. Газет егеменді ел болғанға дейін бұл қалың жұртшылыққа белгісіздеу болды. Сондай-ақ бұл газет сол кездегі ұлтжанды қазақ зиялылары топтасқан рухани орталық еді. Қазақтың шығарушылары, осы Қазақ газетін шығарушылар әдебиетшілер болғандықтан Қазақ осы газет бетінде әдебиетке қатысты материалдар айтарлықтай орын алды. Газетте сынның барлық жанрларында мақалалар берілді. Атап өтсек, Ахмет Байтұрсыновтың «Қазақтың бас ақыны», Міржақып Дулатовтың «Абай», Шоқан Шыңғысұлы, Уәлихан, Шоқан Шыңғысұлы Уәлихан, Әбу Бәкір Ахметжанұлы Диваев, Ахмет Яссауи тағы да басқа көптеген мақалалары жарияланды. Әсіресе Байтұрсыновтың «Қазақтың бас ақыны» мақаласы бұл абайтанудың негізін қалаған мақала деуімізге болады. Ал Абайдың қайтыс болғанына 10 жыл толуына орай жазылған Міржақып Дулатовтың «Абай» мақаласы осы Ахмет Байтұрсынов ойларының жалғасы іспеттес еді. Сонымен Әлихан Бөкейхановтың 1905 жылы жазылған «Шағын таныстыру» мақаласынан бастау алған абайтану ілімі осы Қазақта жарияланды. Сонымен бірге Қазақ газетіндегі тұрақты тақырыптардың бірі бұл тіл мәселесі еді. Газет беттерінде Ахмет Байтұрсыновтың тілге қатысты жазу мәселесі, жазу жөндеу, тағы да басқа мақалалары жарық көрді. Бұл мақалаларда қазақ тілінің жазылуы, араб графикасында әріптердің сөздің басында, ортасында, соңында келу емлелері айтылған. Сондай-ақ қазақ тілінің қазіргі күйі, болашағы сияқты мәселелер төңірегінде үзбей мақалалар жарияланып тұрды. Сонымен Қазақ газеті ұлттық әдеби сынның қалыптасып дамуына тарихи еңбек сіңірді. Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов тағы да басқа зиялыларымыз осы газет маңына топтасып, ұлттық әдебиетіміздің дұрыс жолда дамуы үшін ұлтжанды пікірлер айтып қызмет етті. Ұлттық әдебиетіміз, мәдениетіміз, тарихымыз, тіліміз, дініміз жайлы осыдан бір ғасырға жуық айтылған пікірлер әлі күнге дейін маңызын жойған жоқ. Сонымен баспасөз беттеріндегі сыни мақалалардан біз осы жүйелі ой-пікірлерді байқаймыз. Халықтың талап-талғамын білдіріп қана қоймай, артық кемін сарапқа сала білген, өркендеуге қажетті алғы шарттарды білімдарлықпен жазған зиялылардың ой-пікірі кәсіби сын арнасына өз үлестерін қосты.